Әлем достар, сіздермен мен Нұрсұлтан, Казах Dream каналы. Сіздер бүгінгі видеода біздің бірнеше көрермендеріміз Қытай мемлекеті туралы шығаруды өтінгеннен кейін осы видео Қытай мемлекеті туралы болмақ. Басталмай тұрып, әрине маған қолдау ретінде лайк басып, комментарий жазып, арнамызға тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Қытай, сіздің ойыңызға ең бірінші келген ой не ол? Соны комментарийға міндетті түрде жазып кетіңіздер, себебі Қытай мемлекетін барша әлем біледі деп ойлаймын. Қытай мемлекеті қазіргі таңда әлемде жер көлемі жөнінен Ресей, Канада мемлекеттерінен кейінгі үшінші орынды алады. Оның жалпы жер көлемі 9.596.961 километр квадратқа тең. Қытайдың жер көлемі 6-шы материк саналатын Австралия материгінің жер көлемінен үлкен. Қытай тарихы туралы барлығыңыз білетін шығарсыздар деп ойлаймын. Бұл мемлекеттің тарихы сонау тереңде жатқан мемлекеттер қатарында. Оған дәлел Ұлы Қытай қорғаны. Ұлы Қытай қорғаны біздің заманымызға дейінгі уақытқа дейін салынған. Оған дәлел ғұн тайпалары болған болатын. Әрине ғұн тайпаларының шабуылынан Қытай мемлекеті қорқып, солардың қорғану себебінен Ұлы Қытай қорғанын тұрғызған болады. Келесі кезекте Қытайды барлығыңыз білетін шығарсыздар. Тарихта әрине ол жібек өндіруден ең алғашқы болған мемлекеттер қатарында болған. Оған дәлел ретінде Ұлы жібек жолын мысалға айта кететін боламыз. Ең алғаш Қытайда жібек матасы өндірілгеннен кейін бұл жібек матасы батыс Еуропаға қарай тарала бастады. Ол әрине осы Ұлы жібек жолы арқылы жүрген болатын. Ұлы жібек жолы Қытайдың Хуанхэ өзенінен басталып, батыс Еуропа, яғни Рим қалаларына дейін жеткен. Қытай үкіметі 1949 жылы коммунистік партия екендігі туралы хабарлап, өзін коммунистік мемлекет деп жариялаған болатын. Әрине Қытай мемлекетінің ең басты одақтасы болған, әрине барлығымызға белгілі, мен оны алдыңғы видеоларда да айтқан болатынмын, ол әрине Кеңес одағы. Қытай мемлекетінің халқы әрине барлығыңызға белгілі деп ойлаймын. Қытай десе әрине барлығымызға өте көптеген халықтардың саны келеді. Бұған дәлел ретінде қазіргі таңда Қытай мемлекеті әлемде халық санауы бойынша бірінші орында тұр. Қазіргі таңда бұл жерде 1,4 миллиардқа жуық адам тұрады. Қытай мемлекеті қазіргі таңда 14 мемлекетпен шекаралас. Оларға Ауғанстан, Бутан, Мьянма, Қазақстан, Үндістан, Қырғызстан, Лаос, Моңғолия, Непал, Солтүстік Корея, Пәкістан, Ресей және Тәжікстан және Вьетнам мемлекеттері кіреді. Қытай мемлекеті әрине қазіргі таңда дамыған мемлекеттердің қатарына кіруде, себебі оған дәлел ретінде ол қазіргі таңда Америка құрама штаттарының өзі осы Қытай мемлекетіне санкция салып жатыр, және қазіргі таңда әлемде өте көптеген миллиардер, яғни долларовый миллиардерлердің саны осы Қытай мемлекетінде көп. Жалпы Қытай туралы өте көптеген қызықты мәліметтердің бар, ол әрине өте жақсы приколдардың бірі деп ойлаймын. Әлемде ең көп таралған сөз әрине I love you емес, ол әрине made in China, яғни Қытайда жасалған деген сөз. Қытай мемлекет туралы өте қызықты мәліметтердің бірі, ол әрине Қытай мемлекетінің ауасы өте ластанған. Қазіргі таңдағы оның ауасы ластанған соншалық, олар қазір кездегі Америка құрама штаттарындағы Сан-Франциско қаласына жетті деген деректер бар. Барлығыңызға белгілі атақты YouTube платформасы Қытай мемлекетінде тыйым салынған, яғни бұл мемлекетте YouTube емес, басқа өздерінің платформасымен жұмыс жасайды. Қазіргі таңда Қытай мемлекеті Солтүстік Кореямен жақсы қарым-қатынас орнатқан мемлекеттер қатарында, және олар Солтүстік Корея одақтасы ретінде саналады. Қазіргі таңда екі мемлекеттің одақтасу себебі олар бұрынғы Кеңес одағының коммунистік партияны қолдаушы мемлекеттер болып табылады. Оны туындағы жұлдыздардан-ақ білуге болады. Қытай мемлекетінің әскеріне келетін болсақ, қазіргі таңда мұнда 2 миллионға жуық активті әскері бар. Қытай мемлекетіне қатысты тағы да бір деректердің бірі, Қытай мемлекетінде 99 шақырымға созылған кептеліс тіркелген, ол 12 күнге дейін созылған. Қытай мемлекеті туралы тағы да бір қызықты мәліметтердің бірі, барлығыңызға белгілі, Джеки Чан осы Қытай елінің тумасы болып табылады. Джеки Чан жалғыз қытайлық, барлық әлем жақсы көретін. Әрине бұл менің ойымша. Егер осылай келсеңіздер, лайк басуды ұмытпаңыздар. Тағы да бір қызықты мәліметтердің бірі, қазіргі таңда Қытай мемлекетіндегі ұлдардың саны қыздардың санына қарағанда өте көп. Оған себеп, егерде әкесі әйелінің жүкті екенін біліп, және де ол қыз болатын болса, оны міндетті түрде алдыртып тастайды, және де ол міндетті түрде екінші рет жүкті қылып, оның ұл болған кезінде ғана тууына мүмкіндік береді. Бұл әрине өзінің ұрпағын жалғастыру үшін. Қытай туралы тағы да бір қызықты мәліметтердің бірі, Қытайдың астанасы Пекин, яғни Бейжің қаласында 2017 жылғы санақ бойынша 21.710.000 адам тұрған. Бұл деп отқанымыз барлық Қазақстан Қытайдың бір қаласында өмір сүріп жатыр.
Қытай үкіметі қазіргі таңда даму жөнінен дамыған мемлекеттердің арттарынан келе жатқан дамыған мемлекеттер қатарында болып есептеледі. Қытай мемлекетінің ондай дамыған мемлекеттер қатарына келе жатқанымен қазіргі таңда Қытай мемлекетінде 100 миллионға жуық адамы күніне $1 ғана өмір сүреді екен. Тағы да бір сұрақ, Қытай мемлекеті Кеңес одағының одақтасы бола тұра қазіргі таңда қалай өмір сүріп жатыр деген сұрақ. Кеңес одағының одақтасы бұрынғы, әрине ол Кеңес одағымен салыстырғанда жер көлемі кіші және сонымен қатар өзінің даму жөнінен де Кеңес одағымен салыстырғанда артта болған мемлекеттер қатарында болатын. Алайда Кеңес одағы қазіргі таңда ыдырап, оның орнына басқа мемлекеттер пайда болды. Алайда неге Қытай мемлекеті тарап кетпейді? Оның да құрамында өте көптеген республикалар бар. Оның себебі Қытай мемлекеті кезіндегі өзінің қателіктерін түсініп, өте көптеген реформалар жүргізген болатын. Осы реформалардың арқасында қазіргі таңда Қытай үлкен держава болып, ең үлкен мемлекеттер қатарына кіріп отыр. Және де ол коммунистік бағытта ұстанған мемлекеттер қатарында. Қытай туралы өте қызықты мәліметтердің бірі 1958 жылы болды. Ол қытайлықтар өзінің дәнді дақылдарын торғайлар жеп кететін болғандықтан олар торғайлармен күрес жүргізген болатын. Қытай мемлекеті торғайларды ұстау мақсатында оларды аспанда ұшырып, одан соң жерге түскеннен кейін оларды жабайы түрде қолмен ұстап, барлық торғайларды өлтіріп тастады. Оған бірден бір себеп олардың дәнді дақылдарын осы торғайлар жеп кеткен болатын. Және де бұл қытайлықтар осы торғайларды өлтіру бойынша алдына жан салған жоқ. Қытайлықтар торғайларды өлтіріп болғаннан кейін өзінің жеңісін тойлайды. 3 күннен кейін олар күтпеген мүлдем көптеген жағдайлар болады. Қытайлықтардың торғайларды өлтірудегі ең басты мақсаты олар өзінің еккен бидайларының көп бөлігін торғайлар жейді деп есептеп, олардың көзін жойды. Ендігі кезекте олар өте көп мөлшерде бидайдың өнімін аламыз деп есептейді. Алайда торғайлар өлгеннен кейін мұнда өте көптеген шегірткелердің, яғни дәнді дақылдарға зиян тигізетін өте көптеген паразитті жануарлар көбейіп, дәнді дақылдардың барлығын жеп қояды. Үкімет алайда дәнді дақылдарды қорғау мақсатында қайтадан өзінің адамдарын іске қосады. Алайда бұл торғай өлтіруден де өте қиын жұмыс еді. Себебі олар бір орыннан екінші орынға өте тез жылдамдықпен ауысып, және дәнді дақылдардың барлығын жеп қояды. Дәл осындай үлкен қателіктен кейін Қытай үкіметі өзінің тығырыққа тірелгенін түсініп, өзінің одақтасы Кеңес одағы мен Канада мемлекеттерінен өте көптеген торғайлардың түрлерін сұрайды. Кеңес одағы және де Канада мемлекеттері аянбай осы Қытай үкіметіне көмектесу мақсатында өте көптеген торғайларды вагонмен жіберген болатын. Және осы уақыттан кейін Қытай мемлекеті қазіргі таңға дейін торғайлармен, яғни құс типімен өте жақсы қарым-қатынаста өмір сүрген. Себебі егер де торғайларды әкелінбейтін болған кезде Қытай халқы осы уақытқа дейін мүмкін өмір сүрмейтін де еді. Олардың көпшілік бөлігі аштықтан өліп қалуы мүмкін еді. Дәл қазіргі сіздер осы уақытқа дейін қараған видео Қытайдың Ухань қаласының видеоролигі болған болатын. Сіздер барлығыңызға белгілі деп ойлаймын. Коронавирус COVID-19 осы Қытайдың Ухань қаласынан бастау алған. Осы Ухань қаласынан бастау алған өте кішігірім дерт қазіргі таңда барлық әлемге таралды, және де барлығыңызға белгілі карантин осы аурудың кесірінен болып отыр. Бұл видеода мен Қытай мемлекет туралы қызықты және керекті мәліметтерді айтып өттім. Сіздерге видео ұнаса, Қытай мемлекет туралы екінші бөлімін жасаймын. Егер сіздер оны қаласаңыздар, комментарийға және лайк басу арқылы білдіре аласыздар. Және менің өте көптен бері шығарғым келіп жүрген екі тақырып бар. Ол әрине әлемдегі билік жүйелері, мемлекеттің басқару жүйелерімен, және екінші салыстыру рубрикасы. Бұл салыстыру рубрикасына Америка құрама штаттары, Кеңес одағы және осы Қытай халық республикасы болады. Видеоны күтсеңіздер лайк басып, комментарийға міндетті түрде жазып кетіңіздер. Осылайша менің бүгінгі видеом аяқталды. Сіздерге видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, арнамызға тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен Нұрсұлтан, Казак Дрим каналы. Қош сау болыңыздар.